Уралда ойын алаңында 7 жасар бала саусағын кесіп алды. Әділдік жолы қоғамдық бірлестігінің өкілі Бауыржан Ахметжанның мәлімдеуінше, оқиға 6 сәуір күні Сартау шағын ауданы Мөңкейұлы көшесінде орналасқан ойын алаңында болған. Соңғы уақытта осыған ұқсас оқиғалар Орал қаласында жиі тіркелуде. Оның айтуынша 7 жасар ер бала шынашағының жартысынан айырылған. Сырғанақтан түскенде қаңылтыр мен ағаштың ортасында саусағы қысылып қалған. Облыстық көпейінді балалар ауруханасы оң қолдың 5-ші саусағының жарақаттан кейінгі ампутациясы деген диагноз қойған. Сол күні балаға ота жасалды. 10-ші сәуір күні денсаулығының жақсаруына байланысты ауруханадан шығарылды. Әділдік жолы кеңсесінің өкілі Бауыржан Ахметжанның айтуынша, 18-ші сәуірде баланың анасы арызбен келген. Аталмыш кешен 53-те 4 миллион теңгеге салынып, Зачаган кенті әкімдігінен 2020 жылғы 26 мамырда мердігер мекеме баланс қалған. Алайда кепілдік мерзімі тек 2 жыл көрінеді. Осы дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 306 бабына сәйкес іс қозғау туралы арыз Батыс Қазақстан облысының прокуратурасына жолданған. Коррупция қарсы іс-әрекет туралы заң және де президентіміздің арнайы жарлығына сәйкес кез келген азамат, кез келген заңдылға әсіресе қоғамдық бірлестіктер осындай бюджеттік, яғни салық төлеушілердің ақшасынан салынған объектілерді барып қадағалап, бақылап, қандай жұмыс жасап функциясы дұрыс орындалып тұрма деген мәселемен олар қадағалау жасай алады кез келген уақытта. Және Орал қаласының тұрғыны болса, ол Теректі ауданы болсын, Қостанай облысында да болсын, осындай мәселелерді көтере алады. Естеріңізде болса, өткен жылы облыста осындай 4 дерек тіркелсе, соның біреуінде бір жасөспірім футбол қақпасының астында қаза тапқан еді. Екінші жыл қатарынан қайталанып отырған бұл жағдайға кім жауапты? Ал Зачаганскідегі ойын алаңындағы қауіпті сырғанақтың темірі жойылған. Оған дейін де бізде өтініштер болған болатын. Бұнда себебі анда тек қана бір құрылғы емес, анда жаңағындай дене шынықтыруға да жаңа тренажерный элементтер де бар, анда құрылғылар, балалар ойын алаңдары да бар. Жаңа енді біздерде жалпы айтып кететін болсам, Зачаган кентінде 74 балалар ойын алаңы бар, сонымен қоса 22 спорт алаңдары бар. Оралдағы балаларға арналған спорт алаңдарының тең жартысы иесіз, ал қалғаны спорт клубына тиесілі. Клуб өкілдері өздеріне қарасты бірнеше ойын алаңды күн сайын тексеріп, бақылай алмайтынын айтады. Осының кесірінен жаңа спорт алаңдарының өзі бірінен соң бірі істен шығып жатыр. Әділдік жолы кеңсесінің өкілі Бауыржан Ахметжанның айтуынша, ойын алаңдарынан жапа шеккен тұрғындар көп. Ең өкініштісі олар құзырлы органдарға шағымдануды кейінге қалдырып жүре береді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы.